Теміртау Қазақстандағы ең лас қала. Тұрғындардың мұнда қалай күн көріп отырғанын таң қалдырады. Бүгін шаһарға сапармен барып түтінге тұншыққан парламент мәжілісінің депутаттары өз әсерлерімен осылай бөлісті. Бір топ халық қалаулылары мен экология министрлігінің өкілдері ArcelorMittal Теміртауға тиесілі металлургиялық комбинаттар алып, экология, энергетика және өндірістік қауіпсіздік мәселелерін талқылады. Зауытта жаңа салынған электрофильтр өшіп тұр. Ал қыс бойы жыр болған жылу электр орталығының мұржасы құбырға қосылмаған. Жылу энергия өндіруші кәсіпорындарының тозығы жеткен. Күні кеше коксты газ жаны бауаға шамадан тыс қою қара түтін тараған. Оның есі бүгін бүкіл қалада сезіліп тұр. Қағаз бетіндегі цифрлармен ғана танысып көрген депутаттар бүгін бәрін өз көздерімен көрді. Біз келген уақытта сол өздерінің жаңадан салған электрофильтрін өшіріп тастаған. Өздерінің айтуынша, ол электрофильтр жақсы жұмыс жасайды дейді. Бірақ біздің күмәніміз бар. Егер ол жақсы жұмыс жасап тұрса, егер ол жақсы көрсеткіштер көрсетіп тұрған болса, ол жұмыс жасап, бізге жұмыс барысында көрсету керек. Зауытта зиянды қалдықтарды сүзетін фильтрдің жоқтығын тұрғындар жылдар бойы айтып келеді. Жалпауаға 231 мың тонна зиянды қалдықтар айт. Оның 87% ArcelorMittal Теміртауға тиесілі. Соған қарамастан экология заңнамасын өрескел бұзуда. Құқық қорғау органдары компанияға 5 миллиард теңгеден астам айыппұл салған. Жуырда заңсыз жұмыс деген күл жинағыштың жұмысы сот арқылы тоқтатылды. Депутаттар осы қалдықты қайта өңдеп, жол құрылысына пайдалануды ұсынып отыр. Қара түтін, керемет түтін болады, даже үйге кіріп кетеді, ана форточканы ашсаң, даже үйде терезені алды, анандай серый, не күл сияқты болып тұрады. Сол өте нашар ауасы. Соны енді үкіметке айтарымыз, соны бір қарастырса халықты ойлап.